Армысыздар, ардақты ғайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттары қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Спас әскери полигонында жұмдық келісім шарт аясында ұйымдастырылған өзара іс-қимыл 2014 кешенді оқу-жаттығуы салтанатты түрде ашылды. Нұра ауданына қарасты Амантау елді мекені маңында киік атқан 25 жасар браконьер құрықталды. Жол-патрульдік полициясы жүргізіп жатқан түнгі рейдтер жүгенсіз кеткен жүргізушілерді көптеп анықтап жатыр. Спасск әскери полигонында жұмдық келісім шарт аясында ұйымдастырылған өзара іс-қимыл 2014 кешенді оқу-жаттығу салтанатты түрде ашылды. Дәстүрлі әскери дайындық шараға бұл жолы 3000-ға жуық сарбаз бен 800 бірлік әскери техника қатысатын болады. Қазақстан, Ресей, Тәжікстан, Армения, Қырғызстан, Беларусь мемлекеттері арасындағы әскери дайындықта 30-нан астам авиациялық техниканың соңғы көрсеткіштері көп назарына ұсынылады. Бірнеше елдер қатысқан далалық әскери жаттығуда Қазақстан алғаш рет басшылық жасайды. Шара барысында әскери қызметшілерге тапсырмалар салынған құпия пакеттер берілді. Келесі кезекте ауыр техниканы парашютпен түсіру, зеңбірекпен танк күштерін сынау, ақпараттық технологиялық шабуылдардың алдын алу сияқты түрлі сайыстар өткізілмек. Қазақстанда алатын болсақ, радио байланыс және оптикалық қару-жарақты дайындық барысында байқап көрмекпіз. Аймақ басшысы облыстағы құрылыс жұмыстарының сапасыздығы мен уақытылы аяқталмауы өзекті мәселеге айналғанын баса айтты. Жауаптыларға қатаң сөгіс те жариялады. Құрылыс жұмыстарының мерзімінен қалуының себебін түсіндірмек болған қала және аудан әкімдерінің жауабы Нұрмұхамбет Әбдібековті қанағаттандырмады. Ағымдағы жылда республикалық бюджеттен құрылыс жұмыстарына 27 миллиард 493 миллион теңге бөлінген. Аталған қаражатты тиімді пайдаланып қана қоймай, жасалып жатқан жұмыстардың сапасына қаншалықты көңіл аударып жатқаны жайлы жаңадан келген құрылыс басқармасының басшысы айтып өтті. Жалпы қаражаттан облыс көлемі бойынша 14 білім нысандары, оның ішінде мектеп, балабақша және 200 орындық балалар емханасы салынбақ. Сонымен қатар Балқаш қаласы мен Ақтоғай Асакаров аудандарында үш сау кешенін салу жұмыстары басталып кетті. Құрылыс жұмыстарының сапасы бірінші мәселе болса, екінші мерзімі. Мәселен, Асакаров ауданындағы жаңадан салынып жатқан сауықтыру кешенінің құрылыс жұмысы мерзімнен кешігіп жатқан көрінеді. Облыс басшысы аудан әкімінің немқұрайлы қарағаны үшін сөгістің астына алды. Мердігерлердің сылтау айтып мерзіммен санаспай жатқаны аудан әкімдерінің сылбырлығы дейді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Ол мерзімді уақытылы игермегеннің салдарынан сапа мәселесі туындайтынын баса айтты. Ал осындай келеңсіздіктерді туғызып отырған фирмалар мен аудан әкімдері аймақ басшысының сенімін ақтамады. Осыған байланысты облыс әкімі қала және аудан басшыларына құрылыс нысандарын заңға сай мемлекеттен берілген қаржыны тиімді пайдалануларын талап етті. Бақылаудың күшейтетінін қатан ескертті. Аймаз Ағатай, Олжас Ғаббас, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұрмұхамбет Әбдібеков жұмыс сапарымен Рауданда болып қайтты. Бой көтеріп жатқан нысандардың қарқынын бақылап, жайқалып тұрған астық алқабын аралаған облыс басшысы астықты ауданның әлеуметтік ахуалымен танысты. Аймақ басшысының алғаш батпасын тіреген нысаны Нұра ауданындағы мал сою пункті болды. Қытай-Германия елдерінің заманауи құралдарымен жабдықталған пунктте 40 адам еңбек етуде. 2011 жылдан бер жұмысын бастаған мал сою алаңы 100 шошқа 50 ірі қараны бір күнде бөлшектеуге қауқарлы дейді мамандар. Мал сою пунктін ашуға 40 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Екі күн сайын Қарағанды қаласына бұл жерден 5 тонна ет жөнелтіп, халық игілігі үшін қызмет етудеміз. Заман талабына сай ветеринария бөлімі де бар. Барлығы жіті бақылауда. Аудандағы ветеринарлық лабораторияны тұрғызуға 113 миллион теңге жұмсалыпты. Ол жақын арада жұмысын бастайды. Ал ауданға қарасты Шахтер ауылындағы басты нысандардың бірі дене шынықтыру сауықтыру орталығы болып отыр. Спорт кешені 160 адамға арналған ғимарат ауыл жастарының спорттың 6 түрімен айналысуға жол ашпақ. Өлкен 60 жылдық мерейтойына орай 208 миллион теңгелік тереңдігі 2 метрлік үлкен бассейнді сыйға тартамын. Жүзу бассейні ауыл өрендеріне 2015 жылы есігін айқара ашады. Астықты өлке сонымен қатар тарихи жәдігерлерге де бай екен. Аудандық мұражай 3 бөлімнен құралған. Онда жалпы саны 3000 жәдігер бар. Ал ағымдағы жылдың басында құрылысы басталған кәсіптік техникалық колледжі аудан тұрғындары үшін жылдың басты қуанышы. Жаңадан бой көтерген білім ордасы 200 оқушыға арналған 100 орындық жатақханасы тағы бар. Бұл оқу орнын салуға республикалық және облыстық бюджеттен 1 миллиард 100 миллион теңге бөлінген. Құрылыс жұмыстары қараша айында аяқталады.
Ағымдағы жылы 11 мың гектарға жуық жерге зығыр бидай еккен Шахтерская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аудандағы басты шаруа қожалықтардың бірі. Алқаптарды аралап, дәнді дақыл түсімін бақылауға алған аймақ басшысы егістік оруға арналған техникалардың да дайындығын тексерді. Күзгі науқанға қазір 54 комбайн сақадай сай. Жондер, класс медиан комбайндары Канада, Америка, Германия елдерінен алынды. Егін бітік шығады деген сенімдеміз. Барлық техника сақадай сай тұр. Тек уақытын жылжуын күтудеміз. Облысымызда астықты өлке атанып отырған Нұра ауданының тыныс тіршілігімен танысып қайтқан аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков нұралықтардың еңбегіне оң баға берді. Жоспар бойынша Нұра ауданына келіп, аудан өнерімен танысып, біраз жақсы істерге көз жеткіздік. Астық өнімін 10 центнерден асыру да жоспарда бар. Құрылыс жұмыстары да қарқынды жүруде. Біз әркес қолдау білдіруге дайынбыз. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков сапар соңында Нұра ауданының басшыларына астық өлкенің қарыштық адамын алға сүйрей беруді тапсырды. Сонымен қатар құрылыс нысандарының жұмысы да жіті бақылауда болатынын жеткізді. Мақсат Бисенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Нұра ауданына қарасты Амантау елді мекені маңынан заңсыз аң аулаған 25 жасар жаңарқалық азамат ұсталды. Рейсер маркалы мотоциклін жүргізіп келе жатқан азамат полиция қызметкерлеріне күдіктілеу көрінген. Браконьердің мотоциклді нөмірсіз жүргізіп келе жатқаны күмән туғызыпты. Тоқтатып, тексере келе азаматтың екі аяқты көлігінен өлі жатқан киіктің денесі табылған. Айыпталушыдан оқиға орнына қатысты барлық айғақ заттар алынып, іске тіркелді. Қазір тергеу амалдары жүруде. Өткен бір түннің өзінде қала жолдарындағы көліктер 450 рет жол жүру ережесін бұзған. Оның 87-сі жылдамдықты шамадан асырса, бағдаршамның қызыл түсіне өтуімен басқа да шәлкес істер шаш етектен орын алған. Тіпті үш жүргізуші араққа сылқия тойған күй ұсталды. Жол сақшылары заң күшейгенінен не өзінің, не көкесінің күшіне сенетіндері әлі де тайраңдап жүргенін айтады. Рахат, составим протокол соответствующий. Можно дальше поедете? Можно, дядя, можно позвонить? Машину пройдите, пожалуйста. Жол сақшыларының жұмысы осылай, көкелеріне қоңырау шалатын інілерді сабырға шақырудан басталады. Гольф автокөлігінің жүргізушісі қарсы жолақпен жүргенімен қоймай, рұқсат етілмеген жерден бұрылған үшін тоқтатылған. Бірақ көкесіне қоңырау шала алмады ол. Көлік жүргізушісі қомақты айыппұл төлеумен қатар бір жылға жүргізуші куәлігінен айырылуы мүмкін. Жол сақшыларының айтуынша, түнгі уақытта жол тәртібі көп бұзылады. Кейбір есеріп, қараңғы уақытта жарығын қоспаса, екіншісі бағдаршамның қызыл түсінен өтіп, басқа автокөлік жүргізушілерінің өміріне қауіп төндіреді. Сонымен бірге жүргізушілер рұқсат етілмеген перделерді пайдалануын тоқтатар емес. Сонымен қатар жылдамдықты арттыратындар да көбейген. 10 минуттың ішінде 5 автокөлік иелеріне қатты жүргендер үшін айыппұл салынды. Жүргізушілердің біраз өз қателіктерін мойындамай, полиция қызметкерлерімен салғыласты. Ал кейбірі қателіктерін мойындап, келесі жолы қайталамайтындарын айтып, ақталып жатты. Солардың бірі Жасұлан Әбдікәрім. Жылдамдықты арттырғаным үшін жол патрульдік полиция қызметкерлері тоқтатты. Енді осындай тәртіппен бұзушылықты қайталамаймын деп уәде беремін. Маған жылдамдықты арттырғаным үшін протокол толтырды. Рейд соңына қарай түнгі клубтардың бірінен 19 жасқа толғанын тойлап шыққан бозбала жылдамдықты арттырған үшін тоқтатылған болатын. Ол тек жылдамдықты арттырып қоймай, ішімдік ішкені белгілі болды. Мас болып рөлде отырған жүргізушіні ұстадық. Арнайы шаралар қолданып, Мұқанова көшесі 35-те орналасқан наркологияға апардық. Нәтижесі алдағы күндері белгілі болады. Түнгі рейдтер әр апта сайын өткізіліп, жол тәртібін өрескел бұзғандарға қатаң жазалар қолданылмақ. Жұмыс мұнымен тоқтамақ емес. Жол сақшылары бүгінде арнайы сапқа тұрып, командирлерінен алған тапсырмалардан кейін Кеншілер шаһарының қауіпсіздігін сақтау үшін қызметтеріне кірісті. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспан, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона.
Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Енді тұрғындар үйлерінен шықпай-ақ сот құжаттарымен таныса алатын болды. Іске қосылған жобалар азаматтардың сот ақпаратына қолжетімділігін қамтамасыз етеді. Ақпараттық қызмет сот құжаттарымен танысу сервисі логин, пароль, жеке сәйкестендіру нөмірді енгізу арқылы іске асады. Мамандардың айтуынша, жолданған әрбір өтініш тіркеліп, электронды хабарламалар туралы келісімге ие болады. Сот процесіне қатысушы өзге тараптарға да сот тыңдалымы туралы талон жолданады. Сондай-ақ, сот отырысы хаттамасының сапасын арттыру мақсатында барлық соттарда сот процесін аудио-бейне тіркеу жүйесі енгізілген. Тұрғындар сот кабинет арқылы арыз шағымдарын ұзын сонар кезек күтпей клавиатура тетігін басып қана жібере алады. Азаматтар кіріп өзінің істеріне таныс болуға құқылы. Ол үшін логин және пароль беріледі. Соныменен кіріп өзінің істерімен танысады. Және судебный кабинет деген бөлім бар. Онда азаматтар талап арыздар беруі мүмкін. Үйден шықпай мемлекеттік баж салығын төлеуі мүмкін. Ол үшін жаңағы электрондық подпись алу керек. Жаңалықтарымыз олдынан жалғастырамыз. Әуе флоты күні алғаш рет аймағымызда ерекше аталып өтті. Мерекеге орай Балапан аэродромында парашюттан секіру ұйымдастырып, ұшақтарды басқару әдістері көрсетілді. Сонымен қатар Астана Қарағанды әуе шеберлері мерекеге жиналғандарға өнерлерін көрсетіп, ұшақпен көкте қойылымдар қойды. Халық аспанға зер салып, әуе кеңістігін бар ынталарымен тамашалаудан жалықпады. Аймағымызда әуе флотын ерекше атап өту алғаш рет биылғы жыл қолға алынды. Әуеден секіруге құлшынған жастарда бұл шарадан тыс қалмады. Тамыз айының 3-ші жексенбісі ұйымдастырылатын мерекені атап өтуге парашюттан секіру шеберлері мен әскери ұшақ мамандары жиналған. Әуе флоты күн атап өту дәстүрге айналып келеді. Әсіресе биылғы жылы ерекше қарқынмен тойлап жатырмыз. Тікұшақтарды басқаруға да мүмкіндік бар. Тек 45 сағаттық тәжірибеден өте болғаны. Астана Қарағанды ұшақтары да өз шеберлерін көрсетуде. Ми-8 тікұшағының көкке көтеріліп самғауы жиналған қауымның әуе кеңістігіне сапар жасауға ниеттерін аша түсті. Тіпті жан жақтан келген қонақтар шебер ұшқыштардың қойылымдарынан көз алмай тамашалаудан жалықпады. Әркез әуе көлігін басқаруды үйренемін дегендерге есігіміз ашық дейді ұйымдастырушылар тарапы. Кішкене болашақ ұшқыштар дайындайтын негізге ұйымдастырылған, бір жылдан асып кетті. Бұл жерде ұйымдастырылғанына қазіргі уақытта біз көбінесе жаңағы жас ұшқыштарды дайындап, және техника, самолеттардың техниктарын дайындап жатырмыз. Оларды жаңағы үкіметтің бағдарламасы арқылы. Әуе флоты күні ендігі кезекте жыл сайын осында ерекше ықпалмен аталып өтпек. Сонымен қатар ұшақ түрлері мен ұшу әдістері де жыл сайын артып, ұшуға ниеттілер қатары да артады деген сенім бар екен. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл облысымыздың қалалары арасында ара 2014 спартакиадасы Қарағандыда жалауын көтерді. Кеншілер шаһары өз алаңдарында жан жақтан келген спортшыларды қабылдап шеберліктерін көрсетті. Спортшылар 12 спорт түрі бойынша күш сынасып жүлделерді сарапқа салды. Жалпы командалық есептің алтынын қарағандылық спортшылар қанжығаларына байласа, теміртаулықтар екінші орынға қол жеткізді. Кеншілер шаһарының 80 жылдығына арналған арай спартакиадасы қатарынан 9-шы рет өткізіліп, 6674 спортшы қатысты. Солардың арасынан Балқаш қаласы 2000-нан астам спорт шеберлерін әкеліп, турнирдің көркін қыздырды. Қарағанды облысында қазақ күресі, жеңіл атлетика, армрестлинг бойынша қатысушылардың саны артқан. Сонымен қатар парашют спортының шеберлері турнирдің ашылу салтанатында ерекше көзге түсіп, көрермен көзайымына айналды. Бұл жарысқа Зәуре Назарбек қызының шәкірттері қатарынан 2-ші рет қатысуда. Былтыр волейбол спортының алтынын қанжығасына байлағандар биыл ұлттық спорт түрі асықтың көркін қыздырды. Асықшылардың арқасында жезқазғандық команда 3-ші орынға орналасты. Бұл жарыстың мақсаты кейінгі жастарға тәрбиелі мақсаты.
Жарыстың көшін 171 ұпаймен қарағандылықтар бастаса, Теміртау командасы 119 ұпаймен күмісті місе тұтты. Келесі ара 2015 Спартакиадасы жалпы командалық есепте үшінші орын алған Жезқазған қаласында өткізілмек. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспан, бірінші қараған телеарнасы. Салауатты ұлт, салауатты ұрпақ. Өткен демалыста спорт күніне орай шағын футболдан турнир өтті. Октябрь ауданынан шыққан 79 команда күш сынасып, өзара кім мықтыны анықтады. Жарыс қаламыздағы нөмірі 8-ші орта мектептің стадионында болды. Спорт денсаулық кепілі, салауатты өмір салтын қалыптастыру, балалардың спортқа деген қызығушылығын арттыру мақсатында өткізілген турнирге 79 оқушы атсалысты. 16 жылдық тарихы бар кәсіби мереке биылда өз деңгейінде өтуде. Жасыл алаң стадиондардың ешбірі бос болмады. Мен қала әкімінің атынан барлық қарағандылықтарды спорт күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінде спортпен шұғылданамын деген әрбір балаға барлық мүмкіндіктер жетіп жатыр. Сондықтан да тек бұл күні емес, спортты әдетке айналдырса деген ниет көбейсе деймін. Футбол қызықты әрі тартысты өтті. Барлық командалар жеңіс үшін барымта жігерін салды. Ойын нәтижелер бойынша жүлдері орындарға арнайы сыйлықтар да табысталды. Бұл турнир бізге күш береді. Қарағандыда ең мықты команда шығаруға мүмкіндік береді. Маған өте қатты ұнады. Турнирдің жалғасы 2 қыркүйекте болмақ. Онда жеңіске жеткен командалар қала арасында өтетін сайысқа атсалысады. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өз өзіме қоштасамын, амандықта жүздескенше қайтамын.